сәлеметсіздер ме? Әнуар Исмайлов атындағы кәсіптік колледжінің дизайн және өнер пән бірлестігінің оқытушысы Казанатова Эльмира. Материалды көркемдеп өңдеу шеберлігі сабағынан бүгінгі өтетін тақырыбымыз жең және майда бөліктерінің сызбасы. Жалпы жең дегеніміз киімнің негізгі бөлігі болып табылады. Дұрыс қиылып тігілген жең сыртқы түрі мен қолданылуы қолайлы болуы керек. Египеттіктер, парсылар, ассириялықтар сияқты ежелгі халықтардың көпшілігінің киімдерінде бұл жеңдер болмаған. Бұл киім 12-ші ғасырда Византиядан сәнге айналған. Ал 19-ші ғасырдың 20-шы жылдарында жеңдер иықтан кеңірек жасалына бастап, ветчина деп аталатын жеңдердің әртүрлі нұсқалары пайда бола бастаған. 1808-ші жылы кигу жеңдері тікелей кең мойынға тігіліп, иығына түсіп, білегінен ғана тартылған. Ал жеңдердің негізгі түрлері қондырмалы, реглан, тұтас пішілген және кимоно болып келеді. Ал жеңдердің ұзындығына байланысты қысқа, жартылай қысқа және ұзартылған болып келеді. Сонымен қатар жеңдер тігісіне байланысты бір тігісті, екі тігісті және үш тігісті деп үшке бөлінеді. Қондырмалы жең – анағұрлым кең таралған жең түрі. Олар құрылымы бойынша бір тігісті не екі тігісті, тік жең аузына қарай кеңейтілген немесе тартылған болып келеді. Қондырма жеңдері бар бұйымдардың жең ойығы төмен түсірілген, шаршы және тағы да басқалай болуы мүмкін. Тұтас пішілген жең. Жеңі тұтас пішілген бұйымдар үшін жеңнің алдыңғы бөлігін алдыңғы боймен бірге пішіп, ал артқы бөлігін артқы боймен бірге пішіледі. Жең асты қолтық тұсына кішкене қиық қоюға болады. Және жең аузы түймелікпен, резинкамен, әдіппен, бейкамен, тағы да басқалармен өңдеуге болады. Тұтас пішілген жең түрлері. Олар әртүрлі болып келеді. Келесі жең түрі кимоно. Ат айтып тұрғандай, жеңнің бұл түрі бізге Жапониядан келген. Мұнда кимоно өзіндік кесіндісі бар халықтық көйлек болып табылады. Жеңнің өзі бос, төмен қарай бағытталған жең, әдетте оған манжеттер қосылмайды. Көлемді үстіңгі бөлігі және кеудесі үлкен қыздарға киюге ұсынылмайды, өйткені ол иық белдеуін көрнекі түрде арттырады. Реглан жең. Реглан пішінді жең екі бөліктен тұрады, немесе иық тұсында ғана қиық бүкпесі болады. Әйел затының нәзіктігін айқындайтын осы бір элементтің кезінде әскери стильден ауысқанын сән әлемінен бейхабар жандар біле бермес. Реглан сөзі қолы жоқтығын білдірмеу үшін осындай пішімдегі киімді киген генералдың есімімен байланысты. Реглан жеңнің көмегімен дене бітімдегі кемшіліктерді бүркемелеуге болатынын түсіндірген дизайнерлер оны подиумға шығарды. Бұл киімдерді жаңашыл қауым қуана қарсы алған. Ал жең түйіндерін өңдеу өздеріңізді суретте көріп отырғандай әртүрлі болып келеді.